Ал, достар, бисмилля деп жолға шықтық. Мынаның барлығы менің тауарларым. Бір сумка болды. Өстіп кетіп бара жатырмыз. Алла жол берсін, Алла қаласа. Заказдар қабылданады әлі де. Мен өзім сол жақта болған кезде. Так что үлгеріп қалыңыздар. Бүгін заказдардың бәрін жіберіп үлгеру керек. Бір анда су, құр судан бір жалығып, бір су ішейін десең, ненің пайдалы екенін білмейсің ғой. Әйтеуір бәрі зиян, қарасаңшы. Енді бір адам маған асуды үйретіп кеткен. Мен ішпейтінмін. Сол адамның арқасында үйреніп алдым осы суды. Осыны алдым. Сапар алдым, машинеге отыр. Границадан тосып алды. Менің жаным тосып алды. Еще артта дағы бар ғой. Артта балдыздарым отыр. Сұлу қыздардан мен ақа. Мобилографпын ғой мен. Мына бас киімді, по-моему, Ақбота беріп пе еді саған? Иә.